Областық мәслихаттың 22-ші сессиясы өтті. Жиында өңір бюджетінен бөлінген қаржының игерілуі сөз болып, мемлекеттік сатып алулар кезінде орналатын олқылықтардың алдын алу жайы қаралды. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Сессияда 14 мәселе қаралды. Солардың алғашқысы 2017 жылғы облыстық бюджеттің атқарылуына байланысты болды. Өткен жылы бюджеттің кіріс бөлігі барлық көрсеткіштер бойынша орындалған. Өткен жылы облыстық бюджеттен білім, денсаулық сақтау және спорт, ауыл шаруашылығы салаларына бөлінген қаржы толығымен игерілді. Бірақ әлеуметтік қорғау, мәдениетке бөлінген қаражаттың орындалуы 100% көрсеткішке жетпеді. Жолдарды жөндеуге 2017 жылы 10 миллиард теңге бағытталған болатын. Бұл қаржы толық мөлшерде игерілді. Кейін сөз облыстық тексеру комиссиясының төрағасы Дулат Идресовке берілді. Оның айтуынша, мемлекеттік органдар қазына қаржысын игеруде бірқатар қателіктерге бой алдырған. Негізінен олар мемлекеттік сатып алуларды дұрыс жасамайтын көрінеді. Тағы кей ведомстволар бухгалтерлік есепті жүргізуде ережелерді сақтамайды. Жалпы өткен жылы комиссия 101 нысанда аудиторлық тексеріс жүргізіпті. Нәтижесі көңіл көншітпейді. Мемлекеттік мүлік заңнамасын орындауда 17 миллиард теңгенің, мемлекеттік сатып алулар және білім заңнамасын жүзеге асыруда 1 миллиард теңгеден астам қаржының олқылықтары анықталды. Тағы бюджеттік және азаматтық кодекске сай 400 миллион теңгенің заң бұзушылықтарына жол берілген. Аудандық, қалалық қаржы және экономика бөлімдерінде бұндай кемшіліктер жиі орын алады. Бұл көшті білім, денсаулық сақтау, кәсіпкерлік, әлеуметтік қорғау және мемлекеттік кірістер ведомстволары жалғайды. Сонымен қарап отырсақ, әлі түзетілуі тиіс тұстар жетерлік. Десе де жалпы бюджеттің орындалуы бойынша оқылған баяндаманы депутаттар бірауыздан қолдады. Бұдан соң халық қалаулылары агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының орындалу барысы жайынан құлағдар болды. Ауыл шаруашылығы басқармасындағылар тұқым себу науқанының жоспарға сай аяқталғандығын айтты. Өңірде мал басын арттыруда да бірқатар шаралар атқарылып жатқандығын тілге тиек етті. Тағы сессияда елді мекендерді абаттандыру және бірқатар салаларда құрылған дербес комиссиялардың құрамын өзгерту бойынша мәселелер қаралды. Мағжан Ахмазина, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.